Комплекстік сызбаның түрлендіру әдістері. Проекциялар жазықтығын алмастыру әдісін қолданғанда есептің талабы бойынша горизонталь немесе фронталь проекциялар жазықтығының біреуін жаңа проекциялар жазықтығына алмастырады. Берілген нүктенің кеңістіктегі орны өзгермейді. Жаңа проекциялар жазықтығына есептің талабынан басқа қойылатын талап бойынша ол қалған проекциялар жазықтығына перпендикуляр болуға тиісті. Сызбаны түрлендіру әдістері. Берілген проекциялары бойынша фигураның жаңа проекцияларын салуды сызбаны түрлендіру деп атайды. Сызбаны түрлендіру келесі әдістерден тұрады. 1. Проекциялар жазықтықтарын алмастыру әдісі. 2. Проекциялаушы түзуден айналдыру әдісі. Сызбада фигураның соңғы орнын анықтау үшін түрлендірудің инварианттарын білу керек. Фигураның берілген проекциялары бойынша оның жаңа проекциясын салуға мүмкіндік беретін қасиеттерді түрлендірудің инварианттары деп атайды. Жазық параллель ығыстыру деп фигураның нүктелері өзара параллель жазықтықтарда орындарын өзгертетіндей етіп қозғауды айтады. Көбіне проекциялар жазықтықтарының біреуіне параллель бағытта жазық параллель ығыстыру әдісін қолданады. Түрлендірудің инварианттары. Нүктені проекциялар жазықтығына перпендикуляр остен айналдырғанда оның бір проекциясы шеңбер бойымен, ал екіншісі айналдыру осіне перпендикуляр түзудің бойымен қозғалады. Үш суретте А нүктесі сызатын шеңбер екі жазықтығына бұрмалаусыз нақты шамасына, ал бір жазықтығына түзу кесіндісі түрінде проекцияланады. Деңгейлік түзуден айналдыру әдісі. Бұл әдіс көбінесе жазық фигураның сызбасын түрлендіру үшін қолданылады. Жазық фигура деңгейлік жағдайға дейін айналдырылады, және сәйкес жазықтыққа бұрмалаусыз проекцияланады. Түрлендірудің инварианттары. 1. Фигураның кез келген нүктесінің ескі және жаңа проекциялары айналдыру осіне перпендикуляр бір түзудің бойында орналасады. 2. Фигураның кез келген кесіндісінің жаңа проекциясының ұзындығы оның нақты шамасына тең болады. Проекциялар жазықтықтарын алмастыру әдісі. Бұл әдісте қарастырылып отырған фигура қозғалмайды да, проекциялар жазықтықтарының жүйесі жаңа өзара перпендикуляр проекциялар жазықтықтары жүйесімен алмастырылады. Жаңа проекциялар жазықтықтарының жүйесін берілген фигура дербес жағдайда болатындай етіп қабылдайды. Түрлендіру инварианттары. Нүктенің жаңа проекциясынан жаңа оське дейінгі қашықтық оның ескі проекциясынан ескі оське дейінгі қашықтыққа тең.